Кеңесте жастар саясатын іске асыру және волонтерлер жылаясында атқарылған жұмыстар талқыланды. Павлодар облысында 70 мыңға жуық белсенді жас бар екен. Ал жұмыссыздар деңгейі 3%-ді құрайды. Жастар саясатын дамыту, жұмыспен қамту мәселелері қалай шешілмек? Бұл жайында келесі бейнематериалда. Павлодар облысында 40-тан аса үкіметтік емес ұйымдар бар. Олардың қатарындағы ең белсенділері «Жасыл ел» жасағы, «Жас отан» жастар қанаты, «Клуб Добряков». Елдегі пандемияға байланысты өңірдегі жасақтар маусымнан тамыз айына дейін жұмыс істейді. Бұл өз кезегінде жастар әлеуетін арттыруға септігін тигізеді. Сонымен қатар, биылғы жазда аймақтағы еріктілер саны 14 мыңнан 20 мыңға дейін артады. Биыл волонтерлер жылы аясында жоспарланған шаралардың барлығы патриотизмді арттыру және еріктілердің жұмысын дамытуға бағытталған. Павлодар облысында оқушылар мен студенттер арасындағы еріктілік жақсы дамыған. Қазіргі уақытта 400-де еріктілер ұйымы бар. Демек, әрбір білім беру мекемесінде бір волонтерлік ұйым бар деген сөз. Сонымен қатар жастардың төтенше жағдай кезінде қоғамдық өмірге араласып қосқан үлестері зор. Олардың арқасында 11 мыңға жуық отбасыға әлеуметтік көмек көрсетілді. 4,5 мың еріктілердің көмегімен 8 мыңнан аса азық-түлік жиынтықтары әзірленіп, дезинфекциялық заттар таратылды. Алайда жастардың әлі де шешімін таппаған проблемалары бар. Жұмыспен қамту мәселесі адамгершілік тәрбиесі мен жұмыссыздық олардың өсіп өнуіне кедергі келтіреді. Аймақ басшысы Әбілқайыр Сқақов сол себепті жастарды жұмыспен қамту мәселесіне баса назар бөлуді тапсырды. Әкімдер жастарды басқарушылық шешімдерге тарту керек. Оларды еңбек мәдениетіне баулып, жұмыспен қамтылуы тиіс. Жастар арасындағы ең актуалды проблемаларды шешу үшін диалог алаңдарын пайдаланып, жастар жөндегі кеңестердің жұмысын күшейту керек. Анда-санда емес, жүйелі түрде жасау керек. Ұсыныстар болса, мен де өз басым жастармен диалогқа шығуға дайынмын. Биылғы оқу жылының қорытындысы бойынша 3 мыңнан астам тәлімгер жоғары оқу орындарын аяқтайды. Олардың 81% жұмыс істеуді таңдаса, ал 11% оқуды әрі қарай жалғастырмақ. Қалғандары жеке ісін ашып бизнеспен айналысқысы келетіндермен отбасы құруға байланысты. Самал Қалиқызы, Әйгерім Бозанбаева, Незбек Смағұл, Ертіс Ақпарат.